Бәріңе сәлем, сізді менің видеомды қарап отырғаныңызға қуаныштымын. Себебі сіз бұл видео сабақтан өте керемет пайдалы білім ала аласыз. Бұл сабағымызда фокус дегеніміз не, ең жоғарғы нәтижеге қалай жетеміз, фокусты бір жерге жинақтау, эффективіміз деген тақырыптарды қозғаймыз. Мен бұл фокус деген тақырыпты не үшін қозғап отырмын? Қазіргі кезде адамдар білім алса да, жұмыс жасаса да, өзінің назарын, өзінің зейінін бір жерге жинақтап, шоғырландыра алмайды. Сол себепті де бұл фокусты жинақтау, миға барынша эффективност беру деп аталатын бұл сабағымыз сізге өте қатты ұнайды деп сенемін. Фокус дегеніміз дәл осы видеоны мысал үшін көріп отырғанда бар зейініңізбен, ынта шынтаңызбен тек осы сабақты қарауға байланысты. Егер сіз осы сабақты қарап отырып, басқа жақтан сізге сапшене келсе, ойламаңыз сізде фокус жинақталып тұр деп. Жоқ, сіз сабақты қарап отырған кезде, басқа жақтан бір сапшене келсе, не болмаса сізді біреу шақырып қалса, сізде фокус шашырап кетеді. Бұл кезде сіз сабақтан 100% нәтиже ала алмайсыз. Бұл кезде бір 50% не болмаса 70% қана білімді аласыз. Одан жоғарғы нәтижені эффективності миыңыздан күтпеңіз. Мен не үшін миыңыздан күтпеңіз деп жатырмын? Себебі біздегі ақпараттың бәрін сіңіретін әрине ол біздің миымыз. Біздің миымыз болмаса, біз көзбен көреміз, құлақпен естейміз жарайды. Бірақ миымыз істемей тұрса, оны қалай біз қабылдаймыз? Сіздің құлағыңыз есіткені жеткілікті емес. Сіздің миыңыз, ынташындаңыз, зейініңіз бүкілі бір фокуспен шоғырланып тыңдауыңыз керек. Сол себепті де бұл фокус деген сабақ аса маңызды. Егер сіз фокусыңызды барынша бір жерге жинақтай алсаңыз, сізде эффективіңіз 100%-ке артады. Жұмыс жасағанда да дәл солай. Сіз қандай да бір мысалы кассир болып жұмыс жасап жатырсыз, сіз кассир болып жұмыс жасағанда басқа нәрсені ойлап тұрсаңыз, сіз алдыңызға келген клиентке не сдачасын артығымен төлеп жіберуіңіз мүмкін, не болмаса кем төлеп, или болмаса сіз кассадан өтіп жатқан товарларды дұрыстап өткізбей қойыңыз мүмкін мысал үшін. Бұл әрине отчет тапсырған кезде не болады? Сізге минус болады. Егер сіз сдачаны артық қайтарып қойған болсаңыз, сіздің әрине не істейді? Айлығыңыздан, зарплатаңыздан оны кесіп тастайды. Оған сіз жауап бересіз. Бұл жерде не жауап болып тұр? Әрине сіздің фокусыңыздың бір жерге шоғырлана алмауының кесірінен өз-өзіңізге зиян тигізгеніңіз. Сол себепті де бұл сабақтың маңызы бар екенін сізге түсінікті болу үшін бұл мысалды келтірдім. Өз-өзіңізге зиян тигізгіңіз келмейді ме? Өз уақытыңызды босқа шашқыңыз келмейді ме? Онда бұл сабақты бар ынта шынтаңызбен тыңдаңыз. Фокусты жинақтау үшін не істейміз? Ең бірінші орында кітап оқып жатсаңыз мысал үшін, телефондағы мобильный данныйды өшіріп тастаңыз, және де сізге келетін уведомленияны бәрін өшіріп тастаңыз. Сонда сізде телефоннан қандай да бір дыбыс шықпаған кезде не болады? Сіз әрине фокусыңыз бір жерге жинақталады. Және де білім алған кезде әсіресе тып-тыныш жерде болыңыз. Әрине сіз лекция тыңдап отырсаңыз, мен бір өзім ағай тыңдауым керек демейсіз, ол кезде көп студенттермен, көп оқушылармен тыңдайсыз. Бірақ өзіңіз қалып тыңдаған кезде жалғыз қалуды әдетке айналдырыңыз. Әсіресе ОБТ-ға дайындап жүрген оқушылар, сіздерге де аса маңызды. Бір бөлмеде жалғыз қалыңыз, үйіңіздегілерге өтініш жасаңыз. Менің фокусым шашырап кетсе, мен қазір ақпаратты 100%-ке қабылдай алмаймын деп ескертіңіз. Бұны ғалымдар дәлелдеп тастаған, мен тек қана жеткізушімін, бірақ та сіздерге пайдалы болсын деп айтып жатқандығымнан маңызды дүние деп түсініңіздер. Үшінші нәрсе, жалғыз қалып уведомление ештеңе келмейтіндей сабақты оқу. Келесі нәрсе, бізде ол күні бойы ойлаған, күні бойы болған нәрсені ұмыту. Уақытша болса да ұмыту. Кітап оқып отырып, күндіз біреудің айтқан сөзін ойлап отырып кітап оқысаңыз, бұл жерде фокус жоқ. Фокус емес, сіз фокусыңыз басқа жақта болып тұр.
дәл сол сияқты қандай да бір мазаңызды алып бара жатқан уайым болып тұрса, бір ситуация бар болып тұрған болса, барынша бір медитация тыңдап алып, миыңызды ондай ойлардан арылтып алып барып, кітап оқығаныңыз, білім алғаныңыз, жұмыс істегеніңіз тиімдірек болады. Бұл сабақта тиімділікті де айтып жатырмыз. Фокус тең тиімділікке. Фокусты бір жерге жинап алсаңыз, сізде тиімділікте сонымен бірде қатар артады. Жаңағыдай ғой, егер сіз бір нәрсені қатты уайымдап тұрсаңыз, жұмысқа шықпай қойғаныңыз дұрыс деген сияқты. Кассада жұмыс жасайтындар әсіресе, иә. Не болмаса сіз бухгалтерсіз, болмаса какой-то бір сайтты жасап жатырсыз, иә, мен сияқты айтишник болсаңыз. Сіз уайымдап отырған кезде не дизайныңыз дұрыс болмайды, не бір сіздің серверіңіз дұрыс жұмыс жасамайды, қай жерде қате кетіп жатқанын таба алмай отырасыз. Даже қатенің қай жерде болып тұрғанын білмей отырасыз. Есеп шығарып атсыз ба? Тоже. Есептің қай жерінде қате екенін таппай отырасыз. Негізгі қателік сіздің уайымыңызда еді. Сол үшін уайымды тоқтатамыз. Келесі бізде 5-ші орында тұрған нәрсеге мен аффирмацияны да жатқызар едім. Фокусты жинақтап алу үшін. Ең бірінші, өз-өзіңізге айтасыз, мен дәл қазір 1 сағат уақытымнан барынша пайда аламын. Мен бүкіл назарымды ынты-шынтаммен осы білімге арнаймын, осы жұмысқа арнаймын, менің қолымнан келеді. Мен бүкіл назарым осында болады деп барынша өзіңізге настройка жасап алғаныңыз дұрыс. Настройка деген нәрсе тек телефонда болмайды, біздің көңіл-күйіміз көтеретін, назарымызды жинақтайтын жерде де, яғни өз-өзімізге де адами настройка десек болады. Осылай өз-өзіңізге арнайы бір сөздерді ойлап тауып, айтып, барынша ескі ойлардан құтылуға тырысыңыз. Және де дінді қозғама десе де қозғайын, бисмиллахи рахмани рахим деп айтып бастағаныңыз өзіңіз үшін тиімді болар еді. Бисмиллахпен сөз бастағанда ібілістер қасымызға жоламайды, нәпсімізді келіп оята алмайды. Барынша осылай бисмиллахымызды айтып, дұғаларымызды жасап алып, бір іске кірсек, әрине біздің фокусымыз бір жерге жинақталады. Жалпы осы 5 әдіс сіздің фокусыңызды жинақтауға көмектеседі, сөзсіз. Енді осы жаңа басында айтып кеткендей, фокус жинақталған жерде нәтиже өте күшті болады. Себебі біздің миымыз сол нәрсені қалайды. Адам тек бір ғана іспен айналысса, мұй ол нәрседен барынша нәтиже алады. Мысал үшін, адамның телефоны екі нәрсені қатар жасай алмайды. Мақыл, сіз музыка тыңдап отырасыз, электронды кітапты оқуыңыз мүмкін. Бірақ сіз ол электронды кітапты оқыған кезде, сіздің мұйыңыз не музыка тыңдаған, не кітап оқыған түсінбей қалады ғой. Мысал, YouTube-ты қосып тұрып, сіз басқа приложениені аша алмайсыз. Мысал үшін, бір Инстаграмды қарап отырып, біреуге жауап бере алмайсыз. Мақыл жауап берерсіз, бірақ сіз қайсысынан қандай нәтиже алдыңыз. Кейбір қазіргі кезде жаңадан ойлап тапқан Samsung-тың телефондары мүмкін, бірақ телефонның өзі екі нәрсені қатар жасай алмайтын болса, біздің миымыз ол екі нәрсені қатар жасай алмайды. Сіз ойлауыңыз мүмкін, мен лекцияны тыңдап отырып, кітап оқып отырмын деп. Бірақ екеуінен де сіз ешқандай пайда алған жоқсыз. Сіз түсінгендей боласыз, бірақ миыңыз оны толықтай сіңірмейді. Сол себепті де фокус деген нәрсе бір ғана іспен айналысуға арналған. Сол себепті бір іспен ғана айналсаңыз. Тек қана бір іспен айналысу деген бұл уже менде 6-шы әдіс болып кетті байқасаңыздар. Бұл да біздің фокусымыз жинауға көмектеседі. Мен тағы айта салайын, 7-ші бір әдіс бар, жаңа айту есімнен шығып кетті. Ол бізде сабақ оқитын, жұмыс жасайтын орнымыздың тап-таза болуы. Мысал үшін, сіз код жазып жатырсыз ба, үстеліңіздің үстінде артық кітап, артық заттар, артық киімдер тұрмасын. Бұл біздің фокусымыз өте қатты шашыратады. Сіз жұмыс жасап отырып, кітапқа қарап қалсаңыз, ана кітаптағы оқиға есіңізге түсіп кетеді, мысал үшін.
Болмаса кітап оқиын деп жатырсыз, басқа кітап тұрмасын алдыңызда. Сіз ол кітапты оқып отырып, екінші кітапқа көзіңіз түсіп кетеді. Жалпы осылай фокус шашырай береді. Осымен бір жеті әдіс сіздің фокусыңызды шашыратпауға көмектеседі, және де ең керемет үздік эффективности нәтижені алуға да пайдасы мол. Жалпы әрбір сәтіңізден өте үлкен нәтиже алғыңыз келсе, бұл сабағым сізге өте қатты пайдасын тигізеді деп ойлаймын. Тептегін басқалардың 100,000-дап, 200,000-дап сатып жатқан сабағын сіздерге тептегін бердім. Ұнаса лайк басып, пікіріңізді қалдырып кетіңіз, келесі қандай сабақ айтқанымды қалайсыз соны айтыңыз. Және өтініш жай ғана тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, ол өте үлкен шабыт береді.